Қазақстанда ажырасушылар саны 3 есеге азайған, ал үйленгендер саны 16%-ке төмендеген. Шетелде мәселе керісінше, мәселен Ұлыбританияда ажырасушылар саны 20%-ке артқан. Қытай мен Канадада да жағдай осындай. Былтыр қаңтар ақпан айларында 565 неке қиылса, биыл осы мерзімде 621 неке тіркелді. Демек Ақмола облысы бойынша некелесушілер саны артқан. Былтыр жылдың алғашқы екі айында 395 шаңырақ ортасына түссе, биыл 123 неке бұзылды. Ажырасу көрсеткіштері өңірде 3 есеге төмендеген. Сандет кезінде тіркелген неке қию туралы акт жазбалардың саны дайым азайған, азайды ен статистикаға жүгінсек. Қаңтар айында 294 өтініш түссе, неке қиюға 58 некені бұзу туралы өтініш түсті. Ал ақпан айында 327 өтініш неке қиюға түсетін болса, 65 өтініш некені бұзу туралы түсті. Қаңтар мен ақпанда 325 некені қию туралы өтініш түсті, 67 некені бұзу туралы өтініш түсті. Ақпан айында 333 некені қию туралы, 106 некені бұзу туралы өтініш болды. Психологтар пандемия отбасы мүшелерін бір-біріне жақындата түсті дейді. Біздің елімізде осы індеттің таралуы уақытында, карантин уақытында жалпы ажырасудың азаюының қазақ психологиясы мен менталитетімен тығыз байланысты көруімізге болады. Карантин уақытында көптеген жаңағы адамдар өзінің жақын адамдарынан айырылды, қымбат жандарынан айырылды. Бұның барлығы және сонымен қатар індеттің кесірінен өзінің жақын адамынан айырылып қалам деген қорқыныш сезімі керісінше отбасына деген қамқорлықты, жанашырлықты, жұбайына деген қамқорлықты, балаларына деген қамқорлықты одан әрмен қарай күшейтетінін байқауға болады. Бұл өте отбасын сақтап қалу үшін, отбасының берік болу үшін негізгі факторлардың бірі.